Ал Венесуэла астанасы Каракас пен екі бірдей штат керісінше жарықсыз қалды. Тіпті метро мен әуежайларда уақытша жабық тұр. Кейбір мәлімет бойынша өңірдегі қосалқы станциялардың бірінде кабель зақымданған. Ал жергілікті билік электр станциясы алдағы сағаттарда қайта беріледі деп уәде етіп отыр. Бастан кешіріп жатқан қиындықтарымыз аздай, енді міне жарықта сөніп қалды. Қазір халықтың жағдайы мәз емес. Азық түлік тапшылығы дегендей. Тауарлардың бағасы өте қымбат. Не дейін, жаңа жылды осындай жағдайда қарсы алғалы жатырмыз.